Жуырда Екібастұз жылу электр орталығында орын алған технологиялық бұзушылықтың көзі жойылып, жылу параметрлері қалпына келтірілгеніне қарамастан тұрғындардан пәтерлерінде жылу параметрлері бұзылғаны жөнінде шағымдар Екібастұз әкімі Аян Бисекенге түсіп жатыр екен. Оны қала басшысы Instagram парақшасынан тікелей эфирге шыққан кезінде атап өтті. Пәтеріміз суық деген сұрақтар соңғы жылдары қолданысқа берілген Торайғыров көшесі 112/1 және 114 мекенжайларындағы үй тұрғындардан да келіп түскен екен. Данное обращение у нас было. Бұл үй тұрғындарынан шағым түсті. Үйдің ішкі жылумен қамтамасыз ету жүйесіне қатысты сұрақтар бар. Құрылыс бөлімі осы үйдің құрылысын жүргізген мердігер ұйыммен бірлесіп бұл сұрақты қарастырып жатыр. Біздің қала тұрғындарынан түскен шағымдар бар. Оларды жинақтап, бастыларын анықтадық. Сұрақтар қауырт желі, WhatsApp желісі және әлеуметтік желілер арқылы келіп түсті. Келіп түскен әр сұрақ бойынша тұрғын үй инспекциясы, жылу желілерінің өкілдері жеке-жеке жұмыстар жүргізуде. Бұған басқа да мамандарды тарттық. Сондықтан әр сұрақ бойынша жұмыстар жүргізілуде. Тікелей эфир барысында Көшербаев көшесі 54, Энергетиктер көшесі 60, Беркімбаев көшесі 95/1, 98, Әуезов көшесі 91, 73, 155, Пшембаев көшесі 22, Талсой көшесі 18 және тағы басқа да мекенжайлар бойынша жылуға қатысты сұрақтар қойылды. Оның әрбіріне түсініктемелер берілді. Ал берілген жауаптардың мағынасының түбі бір. Температуралық және гидравликалық режим сақталғанымен өткендегі бір тәулік бойы температуралық режимнің төмен болуына байланысты біздің мына панельдік үйлердің енді біразы тоңып қалған болуы тиіс. Сондықтан да оны қазір толығымен пәтерлердегі температуралық режимді қалпыға келтіру үшін бір-екі күн уақыт керек шығар. Сондықтан да сабыр сақтап күту керек. Жалпы нормативтік температура барлық жерде қамтамасыз етілген. Енді үйреншікті мына 23-25 градусқа дейін енді жақын 2-3 күннің ішінде жетіп қалуы тиіс. Бұдан басқа қоғамдық көліктің қозғалысына қанағаттанбай жүрген тұрғындар да өз сұрақтарын қойып, тиісті жауаптарын алды. Олардың алдарында қатаң талап бар. Мына автобус маршруттарын жұмысын арқашанда мына графикқа сәйкес жүргізу. Сондықтан да графиктен тыс шығып кетіп жатса, онда тиісті шаралар қабылдаймыз оларға қатысты. Сонымен бірге алдағы уақытта 207-208 орамдарға автобус бағытын жіберу жоспарда бар екені айтылды. Я говорил, что перед нами стоит. Біздің алдымызда тұрған тапсырманың бірі ендігі жылы тағы жаңа 25 автобус алу деп бұған дейін де айтқанмын. Қазір тасымалдаушы өнеркәсіпті дамыту қорымен осы мәселеге байланысты жұмыстар жүргізуде. Біздің тарапымыздан қолдау бар. Сол автобустар келгеннен кейін жаңа 1-2 автобус бағдарын шығарамыз деп отырмыз. Бірақ ол келер жылдың екінші бөлігінде орын алуы мүмкін. Қала басшысы абаттандыру және жарықтандыру бойынша қойылған сұрақтарға да жауаптарын берді. Біз қазір қаламыздың жарықтандырылмаған орам аралық учаскелеріне электр желілерін тартып, жарық орнату бойынша жұмыстар атқарып жатырмыз. Ағымдағы жылы бұл бағытта 8 көшені жарықтандырдық. Жыл соңына дейін тағы да бірнеше көшені жарықтандыруды аяқтаймыз. Қазір біздің қолымызда бар жоба бойынша біз биыл және келер жылы жалпы 68 көшеге жарық тартуды жоспарлаудамыз. Бұдан басқа облыс әкімі аула ішілік аумақтарды жарықтандыру жобасын қолдады. Ендігі жылы осы жұмыстарға да 500 миллион теңге шамасында қаржы бөлінеді. Қазір уақытта мүлде жарығы жоқ 279 ауланың жартысын келер жылы жарықтандыру тапсырмасы алдымызда тұр. Тікелей эфир аяқталғаннан кейін коммуналдық сұрақтарға қатысты өтініш шағымдар туралы хабарласа алатын қауырт желілердің номерлері жарияланды. Тағы бір тоқталатын бұл телефон номерлеріне көршілеріңіздің сорғы құрылғыларын орнатуы мүмкін деген күмәндеріңіз болса да хабарлап айтуға болады. Все обращения, которые сегодня... Құрметті жерлестер, бүгінгі тікелей эфирде түскен өтініштердің барлығы қарастырылатын болады. Олардың біраз бойынша жұмыстар жүргізіліп те жатыр. Біз күн сайын қаламыздың тұрғындарынан түскен өтініштеріне мониторинг жасаймыз. Түйіндеп айтатын болсам, біздің алдымыздағы басты міндет қалыпты температуралық режиммен қамтамасыз ету. Қазір станция штатты түрде жұмыс істеп тұр. Онда қазір еш мәселе жоқ. Температуралық режимді қалыпты келтіру бойынша жұмысты жалғастырамыз. Барлығы
өтініш шағымдар менің жеке бақылауымда. Мәселе туындап отырған мекенжайларды жақын арада нәтиже шықпаса мекенжайларға барып қараймыз. Бұл жұмыстардың барлығы облыс әкімінің бақылауында және өзімнің жеке бақылауымда.